Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жарық жүктемесінің жұлдызшалап жалғаған кездегі үш фазалы жүйені зерттеу. Бұл жұмыстың мақсаты үш фазалы тізбекті тоқ, кернеу және қуатты өлшеуді үйрену. Фазалық және жиілік шамаларды қатынасын тәжірибе жүзінде анықтау. Бұл тәжірибе біз мына сулы арқылы үш фазалы тізбек арқылы әр фазаларды анықтап, амперметрмен тоқтарды анықтап, мына вольтметрмен әр фазаның арасындағы кернеуді және әр фазаның кернеулерін анықтап, мына кестеге толтырамыз. Өлшенген шамаларды А фазасын, Б фазасын, С фазасын және АБ фазасының арасындағы кернеу, БС арасындағы кернеу және СА арасындағы кернеуді әр фазадағы тоқ, А фазасындағы, Б фазасындағы тоқ, С фазасындағы тоқтарды өлшеп, осы тоқтарды өлшеп, мына кестеге толтырамыз. Енді мына есептерді деген бөлігіне есептеуге арналған формулалар, арқылы есептеп шығарып, мына кестені толтырамыз. Ол үшін лабораториялық стендте жұмыс жасаймыз. Жаңа көрсетілген сұлба мына стендте құрастырылып, лабораториялық стендте құрастырылып тұр. Енді ол үшін автоматты қосамыз, үш фазалы. Сонан кейін әр фазадағы вольтметр арқылы кернеуді өлшейміз. Әр фазадағы кернеуді өлшейміз. Бірінші фазадағы кернеуіміз 220 вольт көрсетіп тұр. Екінші фазадағы кернеуіміз 220 вольт. Және үшінші фазадағы кернеуіміз 220 вольт. Енді осыдан кейін әр жиілік кернеуді өлшейміз. Жиілік кернеуіміз екі фазаның арасындағы. Бірінші АБ арасындағы АБ кернеуінің жиілік фазаның арасындағы өлшейміз. 380 вольт. БС фазасының арасындағы кернеу 380 вольт. Және АС фазасының арасындағы 380 вольт. Ал әр фазадағы тоқты өлшеу үшін әр фазаға жалғанған амперметрлер арқылы өлшейміз. Олардың көрсеткіштері әр фазадағы тоқты өлшеу үшін үш фазаға қосылған үш амперметр арқылы өлшейміз. Біздің әр фазадағы көрсетіп тұрған тоқтарымыз 0,5 амперге тең болып тұр. Осы берілгендерді кестеге толтырып, енді есептелді деген бөлігін көрсетілген формула арқылы соның орнына қойып есептелінеді.